Assalamualaikum. YouTube көрермендери, кайсылар, калай жадаларыңыз? Сайлоодун фишкасы жадаларын сурайды го биринчи. Кай видеодо көрсөңүздөр, Assalamualaikum, кайсылар деп жанагы. Даже бир жигиттер бар, жанагындай жасап алгансың деп прикол кылып, энди бизде кадрги заманга сай сондой болуп кетти, жана мазактайтын кезде баягыда башкача мазактайт, кадр энди видеодон көрүп алып, мына алып группаларын таса жиберет, сол хит болуп кетет деген сыякта. Бизде бүгүн такырыбыбыз Genesis G90 деген видео обзорда. Сонун арасында осыны түшүндүрүүгө тейин кайка келген, калай келген мынау машинанын жагдайын айта кетейин. Одан кийин кадрге болуп жаткан биздеги мынау сентябрга дейин келип заңдаштырууга коюуга бизге мүмкүндүк берди. И тагы да одан кийинги сол тууралуу бир акпараттар жасай кетейик, айта кетейин. Энди өз пикиримди одан кийин сиздер да өз пикирлериңизди комментарийга жаза кетсеңиздер болот. Бул G90 деген Hyundai мен Kia'нын бөлөк маркасы. Бул эмблемасы да өзүн керемет көрсөтөт. Багаты барлыкта. Өзү машина өзү S-класс Mercedes'тин неси сыякта. Керемет. Билесиздер ме, баягыда мен осы YouTube көрүмөн подписчиктериңиз басында осы комплектациялардын баарын билмейтин эм, осы орустардан үйрөндүм. Қазіргі мына мініп жүрген машиналар мына керемет. Жалқау болады екенсің, только кнопкамен басып отырасың, бар нәрсе өзінің. Полностью экраны, климат контроль, мына жердегі есікті ашар кезде де мынау тұрған кнопка бар, сол кнопканы бассаң есік өзі ашылады. Жаңағы тартып алатыны бар, іште отырып өзің бассаң өзі жабылады. В общем, мына машинаны айтсаң жалқау болатын сияқтысың ғой. Таза біздің қазаққа арналған машина екен да, ештеңе істемеймін, только кнопканы басып отырайын деп кореяға бірінші кезде жұмысқа барар кезде кнопканы басып 10,000 долларды айырып аламын деген сияқты жігіттер бар ғой. Сондай сияқты көлік екен. Қазекең сондай бола берсін, әлем біледі ғой біздің сондай жігіттер, қазақтардың осындай екенін. Иә, енді бұл көлік бізге Қазақстанға тапсырыс берген жоқ, Ресей еліне тапсырыс берілді. Ресей еліне тапсырыс берді, соны кішкентай ғана видео обзор жасайық деп егесінен сұрап. Бұны Ресейге барады. Иә, Ресейге барады. Өте енді керемет, сыртында бір түсіреміз. Енді комплектациясы тағы да басқа қандай комплектация екенін білмеймін мен. Массаж керек болса мына жерде массаждары бар екен, арқаны массажға отырады. Енді бұл машинаны айдайтын адам мен ойлаймын жаңағы кім біздегі ең байлар ғой, Алматы Астанада ақшасы бар, тіршілік істеген. Иә, сондай кісілер айдайды өзінің сондай урбиндеріне, ақшасы көп, өзі өсе береді екен ғой уақыт сағат. Иә, енді қазіргі біздің мынау легализацияға қараған кезде, легализацияда енді бірінші баста бәрі алып келіп жатты, кіргізді көліктерді. Сентябрьге дейін, қыркүйекке дейін кіргізген көліктерді дұрыс жолмен алып келіп кіргізгендерді кіргізіп бәрі учетқа қойылып жатыр. Қырғызстан болсын, Россия болсын, бәрін дұрыс жасап жатыр өкімет. Енді қай жағы мен таңғалатын, ешкімнің көңілінен шыға алмайды екенсің да, шынымды айтсаң ешкімнің көңілінен шыға алмайсың. Біреу былай дейді, біреу былай дейді. Осы пікірлерді өздеріңіз комментарийға жаза кетіңіздер, сіздердің ойларыңыз не бар екен. Енді мен өз ойымды айтатын, кірді көліктер, оларға доступ берді, легализовать 200,000 теңгемен. Әдемі ішінің сары номердегі бар ғой, оның алдында тағы бір легализовать етілген сары номер. Ол да вообще енді ол енді ол вообще шықпайды, оны вообще ақ номерге алатын болды ғой, 200,000 теңге берді. Олар жақсы ұтты. Все равно ұтқан адамдар, енді ұтқан адамдар болса осы видеода рахмет айтып комментарға лайк баса кетіңіздер.
Өйткені сіз ақша тауып алдыңыз ғой, жақсы ақша таптыңыз. Барды бар, жоқты жоқ деу керек. Енді сіздің пікіріңіз қандай дегенде ғой. Енді мындай нәрсе бар енді қазіргі бізде жаңа YouTube-тан, телевизордан, жаңалықтардан көп нәрсе шығып жатыр ғой. Соған қарай былай алып келген көліктер бар. Конструкция деген жаңағы. Конструкция қай жақтан болсын, Армениядан да келетін бар, Россиядан да келетін бар. Сол жақтардан көп кіргізді енді ол жігіттерден. Енді көп кіргізді. Аулада тұрған машинаны қалай учетқа қояды? Сенің удостоверениең бізде қара қытайлар бар. Олар тау жүре береді енді адам болғансын. Олардың документ жоқ. Сол сияқты кіргізілген машиналар бар да енді. Біреулер оны білмей сатып алғандар бар. Сол сияқты документі жоқ машинаны өкіметке енді қайтадан біз осыны учетқа қою керек дейді. Қалай? Қай жақтан алып қояды, не деп қояды? Сол сұрақты сіздер пікірлеріңіз жаза кетсеңіздер болады осы жерге. Осыны видеоны көріп, может быть, сіздерге де поддержка берер. Иә, сіздердің пікірлеріңіз қандай екен, сол нәрсені айтайын. Ауада жоқ машинаны үш жерде регистрация жасалмаған, ол әшейін жаңағы бөлшек болып кірген машина. Бөлшек кірген. Енді біреулер мені жамандайтын шығар, қысатын жерін қысып отырш, не деп бастап отырсың деймін. Енді ақиқатты айтып жатқанда енді просто жаңағыдай ғой, бәрінің көңілі ойынан шығу қиын да. Соған қарай бәрінің ойынан шығу өте қиын. Енді қараңыздар, бұл жерде біреу ұтқан бар, біреу ұтылған бар. Енді ұтылғанға кім көмектеседі? Оның енді өз минусымен өзі жүру керек қой. Деп ойлаймын менің пікірім. Сіздің пікіріңіз не екен? Енді одан кейін мынандай бар. Жаңағы сары номермен алып келген, уақытысын ақшасын жаратып, сары номер алды, қазір 200-ін төлейді да, дарс учетқа қойды. Ол машина ар жақтан келген кезде бір 4.5, білесіз бе, 1.5 миллионға дейін альфа алып кеткен тұғын. Кезінде Россия бізде болды ол. Қысқан кезде сол кезде альфаттарын сатуға 1.5 миллион, 2.5 миллион, 3 миллионға дейін альфаттар болған. Қазір енді қараңыз. Сары номер бар, одан кейін дұрыс алып келіп регистрация жасаған бар. Альфард ары кетсе бір 4 миллионға дейін, 3.5 миллионға дейін мақұл келдік деп айтайыншы. Енді соны 11 миллионға дейін қазір регистрация қойылған соң номер 11 миллионға дейін қойып жіберген. Ят кімде бар? Менде ме, сіздерде ме? Сол туралы да пікірлеріңді қалдыра кетіңіздер, шынымды айтайын. Соны енді өздеріңіз ойлап қарасаңыздар, риска осы жерде ол менде бізде ол адамның пендешілік бәріміз осындай ұйымшыл нәрсемен бір лестницамен или болмаса бір келісіммен сондай нәрселермен істемесек болмайды деп ойлаймын да. Енді ол басқа машиналарға да көтеріледі, басқа адамдарға да. Бағаны ауадан қойды, мен осындай шығардым, енді альфардта жоқ, дефицит, давай. Дұрыс, ол бизнестің несі ғой тәртібі, мен оған қарсы емеспін. Іштеріңізден боқтамаңыздар, бастамаңыздар. Енді өз ой пікірімді айтып жатқанмын. Одан кейін бізде мынау Алматыда, Астанада, бүкіл Қазақстанда кеше Ресейде не болды ғой, сонда квартираның көтерілгені қаншама қазақ далада. Сол сияқты нәтиже ғой оны. Оны ешкімнен көру қажет жоқ. Бір бәріміз өзіміз қолдан істеп жатырмық, реально өзіміз қолдан істеп жатырмық. Енді осы видеоға өздеріңіздің пікірлеріңізді комментарға жаза кетіңіздер, жан жағыңызға тарата беріңіздер, бір бірімізбен сөйлесе беріңіздер. Альфардтың жігіттері, басқа таксовканың жігіттері қандай ақиқатын білем. Ешкім ойнап жүрген жоқ, еріп жүрген жоқ, таксовать етіп жүр, басқа жүр. Бәрімізді, мен де сол жоқшылықтан шыққан жігітпін, бірақ жұмыспен нәтижемен осындай жағдайларға жеттік. Иә, оны енді өздеріңіз көресіздер ғой пікірлеріңізді. Тараздап салмаққа салып өздеріңіз көріңіздер. Енді машинаға келсек, өте керемет. Даже менде көп подписчиктерім
бар. Жана бул бир кисинин басыктын водители, баска нерсе, унун жумусунда коолатын нерсе сол кисилер көрүп жеткирет өзүнүн басыктарына. Мынау керемет машина экен, мактап жатыр деп. Я, рахмет болгондо бул 3.5 турбо. Энди ашасы бар адам арине водитель жолдоп артында отуруп өзүн наслаждать этим көлкө. Да. Керемет. Демалыс күндөрү өз айдайт. 3.5 турбо 4 ВД. Полный комплектация. Кореялар энди молодец жеңип атыр. Бауырлар, биз же жакындадык келетин жерибизге. Осы видео унаса лайк басып, арнага тиркелип, кимегиңизди көрүп, билип, осы видеону жакындарына таратып, бирге болайк, комментарий жазыңыздар осы видеого. Жакшы, сау саламат болуңуздар.